Армысыздар, Алау арнасында жаңалықтар ақпараттық бағдарламасы студияда Алмас Байдрахман. Шенеуніктер, қала әкімінің орынбасарлары мен қызметкерлері ұсынушылардың рейтингі Айкөмек ситуациялық орталығында жүргізіледі. Баға мәселені шешу жылдамдығы мен жасалған жұмыстың сапасына байланысты беріледі. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылық, жер қатынастары және құрылыс бөлімдерінің басшылары рейтингтің аутсайдерлері қатарында. Бұл неге байланысты және шағымдарға жылдам жауап қайратындар кімдер? Алдағы бейнематериалда. Остановиттардың шағымдары күн сайын Айкөмек ситуациялық орталығына келіп түседі. Бір жерде бағдашам жұмыс істемейді, ал бір жерлерде жол жабыны нашар. Әдетте операторлар сұраныстарды дереу өңдеп, оларды тиісті бөлімге бағыттайды. Мерзімі 7-ден 15 күнге дейін, бірақ егер тұрғындарға қауіп төнсе, мысалы ашық люк болса, жағдайды тезірек шешуге болады. 13 мамырдан бастап 27 мыңнан астам өтініш келіп түсті. Оның ішінде 26 мың өтінім жабылды. 498 өтініш жұмыс істеп тұр. 239 өтінім мерзімі өтіп кетті. Көптеген шағымдар қаланы абаттандыру немесе жол инфрақұрылымына қатысты. Алайда тағы бір рейтинг бар. Шенеуніктер, мұнда сурет үнемі, дәлірек айтқанда, ай сайын өзгеріп отырады. Сұранымдардың орындалуын бақылауды жақсарту үшін барлық Айкөмек нәтижелері Қостанай қаласының басқару тақтасында көрсетіледі. Жергілікті атқарушы органдардың рейтингі мына жерде көрсетілген. Бұл өз кезегінде қала тұрғындарының белгіленген мерзіміне байланысты дамиды, дейді Айкөмек ситуациялық орталығының өтінімдерді орындауды бақылау бойынша инспекторы Гүлнара Исекеева. Рейтинг автоматты түрде қосылады. Мұнда сіз қала әкімінің үш орынбасары, әкім аппаратының жетекшісі, барлық Қостанай бөлімшелердің және тіпті мердігер ұйымдардың басшыларын көре аласыз. Егер қала әкімдері арасында рейтингтегі алшақтық 1% құраса, онда атқарушы органдар басшылығының арасындағы сандар басқаша болады. Осылайша проблемалық сектордың алғашқы ондығында тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы көш бастап тұр. Бірақ өтініштердің орындалуын бағалау кезінде тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінің бастығы Алексей Тарасов аутсайдер болды. Ол 77% бағаланды. Мәлік Құдабаев 71% және құрылыс бөлімінің бастығы Қанат Нұралин ең төменгі рейтинг, ол 68%. Қызмет көрсетушілер арасында Қостанай жылу энергетика корпорациясының директоры Асқар Бекмағамбетов тізімді жапты. Оның да 77% бар. Ең жоғары рейтинг Қостанай қаласы әкімі аппаратының басшысы Клочко Вера Виталиевна беріледі. Өтініштердің 90%. Бұлар уақытында және сапалы орындалған тапсырмалар. Спорт, мәдениет және ішкі саясат бөлімінің басшылары да қостанайлықтардың өтініштеріне тез жауап береді. Жағдай орталығында төмен рейтинг белгілі бір құрылымдарға жүгінудің үлкен ағымымен байланысты. Енді Қостанайдан қоңыраулар Telegram бот және WhatsApp арқылы қабылданады. Қазақстанның Даму банкі ұлттық банк бағдарламасы бойынша жеңілдетілген авто несиелеуге 20 миллиард теңге бағыттады. Екінші деңгейлі банктердің бірнешеуіне қаражаттардың бір бөлігі түсіп те үлгерген және қостанайлықтар отандық көлікті алуға өтініштерді белсенді түрде бере бастады. Несиелеу талаптары мен бағдарламаға қатысатын банктер жайлы алдағы бейнематериалда. Қазақстандықтардың тағы да жеңілдетілген шарттарда отандық өндірілген автомобильдерді сатып алады. 2015 жылы Ұлттық банк жеңілдетілген автокредиттер беру бағдарламасын іске қосты. Осы уақыт ішінде республикалық қордан және республикалық бюджеттен 4 транш бөлінді. Ал бір апта бұрын екінші деңгейлі банктерге келесі транш келді. 14,15 миллиард теңге. Ақша үш банк арасында таратылды. Народный, ВТБ және Сбербанк. Жылдың аяғында екінші деңгейлі банктер арасында тағы 5,15 миллиард теңге бөлінеді деп күтілуде. Бағдарламаға қатысу үшін төлем қабілеттілігін растау жеткілікті. Клиент автокөлік дилеріне бара алады, бізге шот фактураны ұсына алады. Біз өтінішті еш қиындықсыз қабылдаймыз. Егер сізде сұрақтар болса, сәйкесінше біз қарыз алушыны алуға кеңес береміз. Яғни қарыз алушыға осы несиелеу бағдарламасы бойынша рұқсат беріледі, немесе клиент баға санатынан өтетін басқа көлікті таңдайды, дейді Галина Литвинова. Мемлекеттік бағдарлама болған кезде осы үш банктегі жағдайлар бірдей. Номиналды мөлшерлеме жылдық 4%-дан аспайды, несие мерзімі 7 жылдан аспайды, несие теңгесі, сондай-ақ таңдалған автокөлік бағасы 15 миллион теңгеден аспау керек. Банк мемлекеттік бағдарламаға өтініштерді тез қарайтындықтарын түсіндіреді. Банкпен шешім қабылдау үшін біз 1-2 күннен аспайтын уақытты аламыз, яғни банк тез арада шешім қабылдайды. Келесі кезең бұл әлеуетті қарыз алушылардың тізімін Қазақстанның Даму банкімен келістіру. Бұл банктің жағдайы, өткен операция
жатыр Қазақстанның Даму банкі. Әдетте бұл шаумен бір аптаға созылады, дейді Ұлттық банктің Қостанай облыстық филиалы директорының орынбасары Галина Литвинова. Бір апта ішінде Қостанай банкі 90 өтінімді мақұлдады. Сарапшылардың айтуынша Ұлттық банктің бағдарламасы отандық өндірушіні қолдауға бағытталған және келесі траншты алу кезінде автомобильдерге деген сұраныс бірнеше есе артады. Айтпақша, өсіп келе жатқан сұраныс үшін машиналар өндірісі де өсуде. 8 айдың қорытындысы көрсеткендей, Сарыарқа автопром жұмысы бір жылда 2 есеге артты. Өткен жылмен салыстырғанда өсім 2 есеге артқан. Биыл 8 айдың қорытындысы бойынша 13100 автомобиль шығарылды, оның ішінде 12300 вагон, дейді Қостанай облысының әкімі Архимед Мұхамбетов. Бағдарлама бойынша қостанайлықтар несиеге алатын автомобильдердің тізіміне 50-ден астам модель кіреді. Қостанайда жол апат оқиғасының нәтижесінде 3 адам жапа шекті. 2 автокөліктің соғылуы әуежай шағын ауданында орын алған. Осы жайлы және пара алған шенеуніктің жазасы мен өңірдің жас тұрғынының қаза табу ісі бойынша сот туралы толығырақ алдағы бейне материалда. Жол апаты Қостанайдың Уральская көшесінде болды. Соқтығы әуежай ықшам ауданының маңында болған. Қостанай облысы полиция департаментінің баспасөз қызметі хабарлағандай, бақылау камералары апат болған сәтті тіркеген. Toyota Camry және Volkswagen Jetta автомобильдері салдарынан 3 адам зардап шекті. 1960 жылы туылған жүргізуші Toyota көлігінде, 32 жастағы жолаушы мен Volkswagen-де 31 жастағы жүргізуші жарақат алды. Олардың барлығы ауруханада ауыр халде жатыр, деп хабарлайды полиция. Алдын ала мәлімет бойынша соқтығысуға Toyota көлігінің келе жатқан қозғалыс жолағанда кетуі себеп болған. Қаланың жас тұрғынның өліміне қатысты сот ісі келесі күні Рудныйда басталады. Естеріңізге сала кетейік, осы жылдың шілде айында 1,5 айдан астам уақыт бойы іздестірілген 28 жастағы Дмитрий Плесканның мәйіті табылған болатын. Бұған дейін былтырғы қыркүйектен бастап бір жас жігіт ресейге сапар шегіп металл конструкцияларын өндірумен айналысқан. Ол жоғалып кетпес бұрын ол басқа іс сапардан үйіне оралған. 3 маусымда Дмитрий үйден дүкенге кетіп қайтып оралмады. Полиция Ұзынкөл аудандағы су қоймаларының бірінен мәйіттің табылғанын хабарлады. Туыстары қайтыс болған адамды анықтап, оның денесінде зорлық-зомбылық өлімінің белгілерін көрді. Полиция департаментінің баспасөз қызметі хабарлағандай, жәбірленушіге көптеген соққы жасаған 19 және 28 жастағы 2 адам анықталды. Қылмысты жасыру үшін Дмитрийдің мәйіті Ұзынкөл ауданының өзеніне батырылған. Марқұмның туыстарының айтуынша, ұсталған адамдар 24 қазанда Рудный қалалық сотының алдына шығады. Олар зорлық-зомбылық қолдана отырып, топтық боспалаушылық және адам ұрлауға байланысты қасақана ауыр дене жарақаттарын берді, деп айыпталуда. 500 000 теңге пара алғаны үшін Қостанай ауданы әкімдігінің жер қатынастары бөлімінің бұрынғы бастығы сотталды. Бұл туралы Қазақстанның сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметі хабарлады. Сабыржан Сыздықовты сыбайлас жемқорлық қылмысы жасады, деп айыпталған. 500 000 теңге пара алды. Алдын ала келісілген 1 000 000 соманың жартысы. Ол азаматтан жылжай салу үшін, жер бөлу үшін ақша талап еткен. 21 қазанда Қостанай аудандық сотының үкімімен Сыздықов пара алғаны үшін кінәлі деп танылып, оған мемлекеттік қызметте қызмет ету құқығынан өмір бойына бас бостандығын айыру жазасы тағайындалды. 2 жыл 7 айға бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалды. Сот үкімі заңды күшіне енген жоқ. Қостанай облысында діни себептер бойынша ата-аналар балаларын ектіруден бас тартып жатыр. Тек өткен жылдың өзінде ғана бұндай 23 жағдай тіркеліпті. Жағдайды дін істері бойынша басқармада түсіндіріп берді. Бұдан да бөлекте бұл салада тәртіп бұзушылықтар бар. Тақырыпты әріптесім жалғастырады. Қостанай шенеуніктері ата-аналардың екпелерді діни себептерге байланысты елемеуіне алаңдайды. Бұл үрдіс бірнеше жылдан бері байқалып келеді. Егер өткен жылы бізде діни себептер бойынша 23 адам бас тартса, 2017 жылы олардың саны көп болды. Биылғы жыл қорытындысы бойынша көре жатамыз, бірақ бізде төмендеу байқалуда, дейді Қостанай облыстық әкімдігінің діни істері бойынша басқарма басшысы Жанболат Үмбетов. Дін істері мамандары үшін тағы бір ауыр тақырып енді жабылды. Өткен жылы енгізілген мектеп оқушысына хиджаб киюге тыйым салынды. Біздің облыста бір ғана мектеп оқушысы мектепке орамалмен барады. Ол 9 сыныптан кейін мектептен кететінін айтқан. Құжаттарын алып кетіп, кейін қайта келді. Құжаттарын қайтадан берді, дейді Қостанай облыстық әкімдігінің діни істері бойынша басқарма басшысы Жанболат Үмбетов. Айтпақша, бүгінде облыста 113 діни бірлестік ресми түрде жұмыс істейді. Олардың арасында деструктивті бірлестіктер жоқ, бірақ олардың ізбасарлары бар. Жалған салафизмдық мысалы, біздің аймақ өте аз аудандарға жатады. Егер 2017 жылы 118 адам болса, мұнда салафизм идеяларын нақты қолдайтын және бөлісетіндер бар. Теологтар осындай адамдармен жұмыс істейді. Көбіне деструктивті ағымдар тыйым салынған интернет сайттар арқылы қосылады. Жақында IT мамандар да мұндай парақтарды анықтау және бұғаттау үшін дін істері дирекциясы
қабылдады. Полиция заңгерлік көмек көрсетеді. Биылғы жылы 6 өтінім хат толтырылды. Олар сот арқылы өтті. Экстремистік діни әдебиетті заңсыз таратқаны үшін, сонымен қатар өз қатарларын толықтыру бойынша жұмыстары үшін. Әзірге облыстағы тәртіп бұзушылар үлкен айыппұлдар төлеумен шектелуде. Қазір сәл ғана жарнамаға кезек береміз. Арнамыздан алыстамаңыздар.